Батыс Қазақстан облысы құмды қойнауларына құттырған қуатты өлке. Мұнай мен газға пайдалы қазбаға бай мекен. Елімізде зерттелген газ қорының 90%-тен астамы осында шоғырланған. Республика бойынша өндірілетін табиғи газының 3-тен 1-і осы облысқа тиесілі. Машина жасау, металл өңдеу істері де жолға қойылған. Облыс орталығы Жайық өзенінің бойында орын тепкен Орал қаласы. Еліміздің мәдени орталықтарының бірі. 18-ші ғасырда бой көтерген тарихи ғимараттар, сәулет ескерткіштері әлі күнге дейін сақталған. Қазақтың қабырғалы қаламгерлері Сәкен Сейфуллин, Тайыр Жароков, Қамза Есенжановтар өмірінің бір кезеңін осында өткізген. Батыс Қазақстан облысына қарасты 12 аудан бар. Жері ауыл шаруашылығын жүргізуге жайлы болғандықтан тұрғындары көбіне төрт түлік түрлерін өсірумен айналысады. Әкеден балаға беріліп келе жатқан ата кәсіпті игеріп, іргелі шаруашылықтың тізгінін ұстап отырған отбасылардың бірі Қойшыбаевтар әулеті. Бұл Батыс Қазақстан облысындағы Оян ауылы, Тасқала ауданына қарасты. Оралдан 120 шақырым жерде орналасқан. Жылқы өсіруді кәсіп етіп, аудан облыс шаруашылығының өркендеуіне сүбелі үлес қосып келе жатқан Қойшыбаевтар отбасы осы ауылда күн кешіп келеді. Отағасы Махат ағамыз әке жолын жалғап, ондаған жыл бойы мал басын көбейтумен айналысып келген. Бүгінде шаруашылықтың бар жүгін үлкен ұлына өткізіп берсе де, қария аттан түспепті. Әулеттің отағасы Махат ағамыз осы ауданның жалпы өнеріміздің ауыл шаруашылық саласын үлкен бірден бір үлкен үлесін қосып келе жатқан адам, мамандығы механизатор болғанымен онымен қатар жастайынан жылқы шаруашылығымен айналысып сол ауданның үлкен шаруашылығына қолдау көрсетіп жатыр. Махат Қойшыбаев осы өлкеде дүние есігін ашыпты. Балалық шағы Комсомол қыстағында өткен. Еңбекке жастайынан араласып ертесейді. Қазақтың қарында бар қасиет, жылқыға деген қызығушылық ағамыздың бойында бала кезден қалыптасты. Оған 40 жылдан астам жылқы бағып, құрық ұстаған әке себепкер болыпты. Ертеректе болды, бие сауат, асау ұстайды. Соның қасында жүріп үйреніп, енді атақты жылқышы болды. Ол уақытта бұғалық деген салмайды, құрықпен салады. Ал өзінің қаратылы болды, ертерек құрыққа салатын. Өзі соны осы оянды тұрғандардың бәрі жақсы біледі, ол кісінің қандай жылқышы болғанын. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілерсің. Жастайынан жылқы жанында көп жүрген ағамыз өмірлік кәсібін сол кезден ақ білген. Сондықтан қысы жазы күндіз түні аттан түспей әке жолын жалғауға тырысты. Айтады ғой, бұл сиыр ағызын жүйрік мал ғой, қандай дегенмен жаңағыдай баптап күтіп қайырып тұрмасаң өз бағытынан кете береді. Мен одан кіші болғанменен бойымыз шамалас болды. Әкем екеумізді жылқыға жібереді, қайыр деп жылқыны. Бізде 700-300 сондай жылқы үлкен көп болады, совхоздың жылқысы ол. Соны екеуміз әліміз келмейді. Ағам қанша шыңғырып айқайласа да, енді ана жылқыға әкем келсе, алыстан келе жатқанда жылқының бәрі осы үйренген. Соны маған үйретеді өзінше, құрықты ұстап, қалай қайыру керек екен. Сонда өзі кішкентай болса да, бүкіл сол бірнеше жылқыны қайырып, маған үлгі болып, сол екеуміз бірге жүреміз енді. Жастығы көбіне әке жанында, жылқы соңында өткенімен Махат Қойшыбаев отан алдындағы жауапкершілікті де естен шығармады. 1962 жылы әскерге аттанып, 4 жыл әскери теңіз флотында борышын өтеді. Тиісті дайындықтан өтіп, елге қайтқан соң өмірлік серігін жолықтырып, шаңырақ көтерді. Біз 1968 жылы осы Оян ауылында отау құрдық. Мен мектепте мұғалім болдым. Бұқсы механизатор болды, бригадир болды осы совхозда. Содан енді 5 балалы болдық. Балдарымыз көбінесе біздер үй болғанда үлкен атамыз пен енеміз болды. Сол кісілердің бауырында болды балдар көбінесе. Бес немеренің барлығы да қазақы дәстүр бойынша ата өнегесін бойына сіңіріп, әже қамқорлығын сезініп өсті. Сондай ақылды, тәрбиеге берері мол кісет. Осы балдар көбінесе сол кісінің бауырында болды. Тәрбиесін көрді деуге болады.
шай каникул болғанмен, ол кісілердің біздерге тәрбиесі, ақылы, жаңағы көмегі зор болды. Тіршілік қамы өзіне жүктілген соң, Мақат ағамыз көбіне сыртта жүрді. Ал бес баланың күтімімен, тәрбиесімен негізінен аналар айналысты. Тұрмыстың тауқыметі өзіне артылса да, шаңырақты шайқалтпай биік ұстады. Біздер бұл кісінде фермада істеді, алыста кетіп қалады. Біздің ауылда су болған жоқ, бір алыстан тасимыз. Газ жоқ, от шағамыз, мал ұстадық. Сол жұмыстан келгенде жаңағы бала кішілеу болғанда өте қиын болды. Сол балдардың алды 5-4 класқа келгенде кішкене жақсардық. Марина Қойшыбаева саналы ғұмырын ұстаздық етуге арнаған жан. Оқу саласының үздігі. Оян орта мектебінде 40 жылға жуық орыс тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі болып еңбек етті. Жүздеген шәкіртті түлетіп шырып, білімдерімен сусындатты. Қазір ол бейнеттің зейнетін көріп отырған құрметті ұстаз. Ауылда ең бір беделді адамдардың бірі деп есептеймін, себебі анамыз өзі 5 ұл тәрбиелеп, және мектепте сол кезде мектеп интернат болған, сол жағында балалар тәрбиеледі. Сонымен қоса енді ұстаз болғандықтан біздерді де тәрбиеледі деймін, өзінің қыздарындай. Мықты отбасы мемлекеттің негізі. Бұл Қойшыбаевтар жанұясының өмірлік қағидасы. Өзінің отбасын өркендету арқылы ел дамуына үлес қосуды Мақат ағамыз о баста мақсат еткен. Бүгінде ол шаңырағы биік іргесі берік әулеттің ақсақалы атанып, айналасына үлгі болып отыр. Олар өте ұйымшыл, бір-біріне қарым-қатынасы өте жақсы, бір-біріне көмектесуге ағайын туғандық қарым-қатынастары өте жақсы. Ол жаңағы мына ағамыз бен апамыздың арқасы деп ойлаймын, осылай тәрбиелегені. Адамгершілікке, қарапайымдылыққа балалардың тәрбиесі енді көріп жатырмыз, бізде көрсетіргасын білеміз. Бүгінде бес баланың барлығы да өз алдына отау көтеріп, шаңырақ иесі атанды. Олардың үлкені Тимур. Үйдің тұңғышы болғандықтан ата-әжесінің қолында өсіп, әке-шешенің тәрбиесін қатар көрді. Отан алдындағы борышын өтеген соң, отбасылық шаруашылыққа бірден араласыпты. Осылайша бір кездері атадан әкеге берілген, енді өзіне қалған кәсіптің тізгінін ұстап, жылқы басын көбейтуді мықтап қолға алған. Кішкентай кезімде үлкен атаммен бірге жылқыға барып, ол кезде 1000 бастай жылқы бар. Сол лесік кетіп, далада шаршасам да қалмай, сол бірге жүргенмін далада. Жылқы баққаныма 26 жылдай болды. Сол үлкен атамыздың жолын қуып, құрығын ұстап қалдым деп ойлаймын. Содан бері қарай осы салада бет бұрып, осыны жұмыс жасаватырмын. Бүгінде Тимур Қойшыбаев жылқы шаруашылығына жетекшілік етеді. Қамал алатын жастан асса да, асауды өзі үйретеді. Асау үйрету, енді ат жарыстарынан қалмаймыз, қатысып тұрамыз, жүлделі бәйгі болып жүр. Енді осы жылқыны әрмен қарай әлдейлеп көбейтуге тырысып жүр. Оның отбасылық істі өркендетудегі жолын інісі Нұрлан жалғап келеді. Қазір ол қыстың қамын жаз ойлап, мал азығын әзірлеумен айналысып жүр. Қазір жазғы науқан малдың азығын жинап жатырмыз қысқа мына жылдық. Соған енді мына әкеміздің бастап берген шаруашылығын ары қарай дамытып жатырмыз. Сол кісілердің тәрбиесі ғой бәрімізде осындай жетістіктерге жеткізіп отырған. Оның мақсаты әрі қара өсіру, зеңгі баба тұқымын көбейтіп, өнімдерін сату арқылы шағын бизнеспен айналыспақ. Ол үшін ауыл шаруашылығын қолдауға арналған мемлекеттік бағдарламаларға қатысуды жоспарлап отыр. Сол береке бағдарламасына ниет білдірген жаңағы ауыл тұрғындары, егер де олардың кепілдері болса, кепіл енді әрбір азаматта бар ғой, ауылда болсын, ауданда болсын, аудандық деңгейде болсын, кепіл болған жағдайда сол жаңағы несиеге, сол бағдарламаға қатысып несие ала алады. Сол ниет білдірген тұрғындардың бірі Қойшыбаев Нұрлан Махатұлы қазіргі таңда осындай бір құжаттарын тапсырып, мал бордақылау алаңын ашамын деп бағдарламасын жасап, сол бағдарламаға қатысып отыр.
Осылайша бес ұлдың үшеуі әке жолымен жүріп келеді, ал қалған екеуі білім саласын таңдапты. Жеңіс Қойшыбаев Оян орта мектебінде дене шынықтыру пәнінің мұғалімі әрі жаттықтырушы. Ауыл шағын болса да, үш бірдей волейбол командасы бар. Жеңіс соның барлығына жетекшілік етеді. Жанұямыз, біздің жанұя кішкене спортқа жақын. Ағаларым бәрі, әкем де сол себепті болар деп ойлаймын. Сол себептен де шәкірттерім өзімен өзі жатыр. Қазір облыстық спорттық деңгейге жетіп жатыр. Жеңістің білім саласын, оның ішінде спортты серік етуіне әке ықпалы зор болған көрінеді. Махат ағам жас кезінде волейболға жақын болыпты. Тіпті ұлдары ер жеткен соң олардан команда жасақтап, отбасылы жарыстарға тұрақты қатысыпты. Біздерде олақты спортқа деген жоқ. Нені сеткін құрып қойып, жел болсын, өзі қарамаймыз. Солай ойланып, өзі бағытта үйренгенде, сол қалыпты сөзін қалыптесіп кетеді солай. 98-99 жылдары өзіміз Қошбаевтар деген командасы ойнап осы ауылда команда құрып жүрдік. Әкем бастаған команда. Көрші ауылдар ашық ойнап жүрдік, орнына келіп жүрдік. Қойшыбаевтарды ел ішінде ұстаздар династиясы деп те атайды. Отбасының екі ұлымен қатар үш келіні мектепте қызмет етеді. Айжан Қойшыбаева бастауыш сыныптың, ал Айзада Ахметова тарих пәнінің мұғалімі. Екеуі де екінші аналарының ісін жалғап, Оян орта мектебінде еңбек етіп жүр. Көптеген шәкірттер менен білім алды, тәрбие алды деп ойлаймын. Барлығы да әр салада, әр қызметте жұмыс атқарып жатыр балаларым, шәкірттерім. Көптеген жетістіктері бар, мен соған мақтанамын. Халық ағарту ісінің үздік мұғалімі атанған үлкен атақтары бар. Өте жаңағы еңбек қорлығы, өз ісіне деген жауапкершілігі бізді бүгінгі күнде сол кісінің ізін қууға көп көмегі тиді деп ойлаймын. Келер жылы Махат және Марина Қойшыбаевтардың шаңырақ көтергендеріне 50 жыл толады. Осы уақыт ішінде олар өмірдің қызығында, қиындығында қатар көтерді. Өмірдің сан түрлі соқпағымен жүріп өтіп, бүгінгі күнге жетті. Қазір 10 немере, 2 шөберенің ортасында бақытты ғұмыр кешуде. Бақытты ата, бақытты әжеміз. Бақытты атамыз. Содан артық ештеңе керек емес. Мен айтамын, негізі жаңа көріп отырсыз, біз қарапайым отбасымыз. Бізде артық ештеңе жоқ. Жаңа бар байлығымыз деген болады, сол балдарымыз, немерелеріміз, жайлап өсіп келе жатқан шөберелеріміз. Әр кезде өзінің ақылын айтып отырады, үлкендерді сыйла деп. Таңертең малға ашқанда, жұмыс істегенде өзінің қасына ертіп жүреді, бізге көп нәрсені үйретеді. Әжем мен атам Еңбекқор. Жаңа себетімді жөндеп береді. Мен оларды қатты жақсы көремін. Халқымызда жылқы мінезді дейтін тіркес бар, көбіне қазаққа қатысты қолданылады. Кейде текті мінезді адамдарға қарата айтылады. Махат ағамыз сондай жан. Таңдаған кәсібіне, өмірлік ұстанымына әлі күнге дейін адал. Соңынан ерген ұрпақтарына да осыны үйретіп келеді.